Мұқағали Мақатаев Фаризаға. Фариза, Фаризажан, Фариза қыз, өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай, шыдай, ақыры жалығармыз, бірімізден біріміз арылармыз. Біздерде де жоқтайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Сен мені білесің бе, білесің бе? Жаралмаған жан екем күресуге. Жылай жүріп өтірік күлесің де, жүресің де, қоясың, жүресің де. Бір итеріп кеудеңнен, бірі шалып, тастағысы келеді күресің де. Фаризажан, сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым, серіппесі үзіліп тұр садағым. Жігітінен қазақтың дос таба алмай, қыз болсаң да, мен саған мұншағамын. Ауырлар деп ойлап па мұнша халім? Ақын болып несіне жаратылдым? Арасында қап қоймай қара түннің, қасиетін сезем деп ана тілдің, қауырсыны қалмады қанатымның. Қу тірлікке құл болып, аяң басып, құлашымды жая алмай баратырмын. Момын едім, жақсы едім, ұяң едім, аттап өттім олардың қия жерін. Енді міне қауқарсыз құрашуды жия бергім келеді, жия бергім. Айналаға қарайық анық барлап, түн кеткесін күн шығып жарық болмақ. Не туралы жырласақ та, Фариза қыз, бағыштайық бәрін де халыққа арнап. Фариза, Фаризажан, Фариза қыз, өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Том том болып дүкенде тұрмасақ та, подвалдағы архивтерден табылармыз.